Ал осы минуттарда Алматыда универсиада жеңімпаздарын марапаттау салтанаты өтіп жатыр. Дәл қазір топ жарған спортшыларымыздың жүзінен тек қуанышты көресіз. Жеңіс тұғырына көтерілген жеңімпаздардың арасында еліміздің мақтаныштары да бар екенін айтып өткен жөн. Бүгін отандастарымыз биатлон мен шорт-тректен сәтті өнер көрсетті. Ресей биатлоншылары алтын олжаласа, қазақстандық спортшылар күмістен алқа тақты. 36 адам қатысқан жарыста мәресіз ғана екінші келу әрине үлкен жетістік.